Мемлекет басшысы бүгін энергетика министрін қабылдады. Қанат Бозымбаев президентке АПЕК кездесуінің қорытындылары және мұнай өндірісін шектеу туралы келісімге қол қойған ұйымға кірмейтін мұнай өндіруші елдер жөнінде мәлімет берді. Мемлекет басшысына Қазақстанның мұнай өндіруші елдердің ынтымақтастық хартиясына алдын ала қол қойғаны және мұнай өндіруші елдердегі жағдай, теңіз кен орнындағы қазіргі ахуал, шетелдік компаниялармен жұмыс жөнінде де баяндалды.